Мемлекет башсының тапсырмаларын іске асыру шеңберінде шаһарымызға Қазақстан Республикасы ақпарат және қоғамдық даму вице-министрі Данияр Қадыров келіп, Абай облысының жұртшылығымен кездесті. Жиын барысында президент жолдауы қоғамның өзекті және шұғыл мәселелерін шешуге бағытталған экономикалық, әлеуметтік және саяси шаралар кешені екенін айтты. Алдарыңызда кепсіздермен кезуге осындай мүмкін туып отыр. Негізі бұл шара мемлекет басшысының өткен жылы сәуірде қол қойылған жарлығына сәйкес мемлекет басшысының тапсырмасымен жергілікті орталық мемлекеттік органдардың басшылары мен орынбасарлары жергілікті жерге шығып осы өздерінің салалары бойынша халықпен кездесіп Кездесу барысында түрлі сала өкілдері вице-министрге сұрақ қойып жауап алды. Инициаторах и учредителях религиозных объединений и общественных организаций. Бұл ұйымдарды заңды түрде тіркеу үшін бастамашылардың келісімі және белгіленген саны болу керек. Және жеке басын куәландыратын ақпаратты беруі қажет. Негізі бұл заң бойынша құпия болуы тиіс. Және жеке өмірге ешқандай әсер етпеуі тиіс. Я, бұл мәселе бар. Ол рас, сіз дұрыс айттыңыз. Заңнамаға өзгерістер енгізу қажет. Себебі қазір әрбір адам өзінің жеке деректерін қорғауға құқылы. Жиын кезінде ақпарат саласы азаматтық қоғамды, жастар және отбасы саясатын, конфессияаралық және этносаралық қатынастарды дамыту, қоғамдық сананы жаңғырту мәселелері айтылды. Данияр Қадыровтың пікірінше, қазіргі таңда жастардың белсенділігі артуда. Я вообще считаю, что такие встречи важны, как и для вице-министров. Мұндай кездесулер маңызды деп есептеймін. Министрлер мен вице-министрлер үшін ғана емес, біз үшін де. Өйткені бізде әдетте барлық жаңалықтарды қамтуға уақыт жеткіліксіз. Мәселен, осы жерде тұрғындардың сұрақтарын тыңдауға мүмкіндік бар. Оларды алаңдатқан сұрақтарды тыңдап, өзіміздің назарымызға алуымызға болады. Елдің ертеңіне ұйытқы болатын біздің жергілікті басқару органдары ертең осы Семей қаласының Абай облысының тұрғындары үшін әлеуметтік жобалар мен нысандарды жүзеге асыратын болады. Сондықтан бүгінгі Семей қаласының тұрғындарының да кездесудің маңызы зор деп есептеймін. Себебі ертеңгі облыстың әлеуметтік экономикалық жағдайы осы жергілікті жердегі басқару және мынау Қазақстан республикалық деңгейдегі вице-министрдің тарапынан қолдау тауып жатса, әрине бұл құбағып, сондықтан ертеңгі әлеуметтік жағдайдың тұрақтануы осы халықпен бірге осы кездесуде шешіледі деп мен ойлаймын. Жиын соңында вице-министр тұрғындарды жеке мәселелері бойынша қабылдады. Алдағы уақытта Абай өңірі бойынша ұсыныс пікірлер бақылауға алынып, тиісті шаралар қолға алынатынын айтты. Рүстем Қайратұлы, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы.